Осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттар еншісінде. Қызылорда қаласы бас мемлекеттік санитариялық дәрігері жаңа қаулын таныстырды. Оған сәйкес қала бойынша карантиндік шаралар мен шектеулерге өзгерістер енгізілді. Жаңа қаулыға сәйкес ашық жобасының қатысушыларын қоспағанда қалалық туристік тасымалдардың, жабық жағажайлардың, аквапарктер мен аттракциондардың қызметтері тоқтатылады. Сонымен қатар қарттар мен мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған нысандардың күндізгі бөлімшелері әлеуметтік оңалту орталықтарының қызметі көрсетпейді. Ал сенбі жексенбі күндері қоғамдық жолаушылар тасымалы қызметіне тыйым салынады. Сондай-ақ сауда үйлері, орталықтары, спорттық нысандар, қоғамдық тамақтану орындары, фитнес орталықтар, кинотеатрлар қызметі де тоқтайды. Демалыс күндері сонымен қатар 500 шаршы метрге дейін азық-түлік емес дүкендер мен жабық базарлар, компьютерлік клубтар, боулинг, бильярд, караоке, түнгі клубтар, үйірме, банк, діни нысандар және мәдени демалыс парктері жұмыс істемейді. Соңғы уақытта Қызылорда қаласында коронавирус инфекциясының эпидемиологиялық ахуалы күрделене түсуде. Мысалға айтатын болсақ, өткен аптамен салыстырғанда осы аптаның өзінде 710 жағдай тіркеліп, 25%-ға ауру өсімдігі байқалып отыр. Осыған сәйкес тұрғындардың арасында коронавирус инфекциясын алдын алу мақсатында бүгін жаңа Қызылорда қаласы тұрғындарының арасында карантин режим талаптарын сақталу үшін арнайы қаулы қабылданып отыр. Осы қаулы негізінде ашық жобасына қатысқанына қарамастан сенбі жексенбі күндері қоғамдық жолаушылар тасымалдау қызметіне тыйым салып отырмыз. Осы демалыс күндері сауда ойын орталықтарында, сауда үйлеріне, сауда желілеріне біз қазақстанда тыйым салынып отыр. Сонымен қоса мәдени демалыс паркіне тыйым салып отырмыз. Айта кету керек, осы қаулы негізінде жұмыс күндері дейміз ғой аптаның 5 күнінде қоғамдық тамақтану объектілерінде толтырылымы 50%-дан аспайтын, бірақ орын-орнынан аспау қажет. Ашық жобасына қатысатындарға кешкі сағат 20:00-ге дейін болса, ашық жобасына қатыспаушыларына 17:00-ге дейін жұмыс жасауға рұқсат беріп отырмыз.